Алтын ләззат, баламды осы жұлдызай орталығына массажға алып келдім. Невропатолог назначение берген, сол бойынша келдік. Шала туылған ерте уақытынан бұрын. 32-33 аптасында туылды. Я невропатологқа педиатр жіберді, содан невропатолог бізге массаж алу керек жөнінде айтты. Біз сосын массажға келіп, осында жұлдызай орталығы бар, сонда барыңыздар деп айтты бізге. Невропатологтан назначение алып, направлениемен келдік. Мен Атжон Маханова Айсауле, жұлдызай орталығында инструктор ЛФК болып жұмыс істеймін, және массаж жасаймын. Осы кабинетті ашқанымызға 2 жыл болды. Бәй жұлдызай мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек көрсетеді, көп балалы ата-аналарға да көмек көрсетеді. Ерте туылған нәрестелерге де қазір көмек көрсетеді. Недавно үшін босандық, 32-33 аптасында босандым. Босандым деп ойлаған жоқ, мені кесарево болып, өздері операция жасап алды. Бір ай больницада жаттық, бір айдан соң ол жерде врачтар жақсылап қарап, емін жасап шығарды бізді. Бір ай больницада жатып шықтық. Реабилитация жасамаса, бала өсуіне кедергі болады деді, массаж алу керек деді. Мен балам массаж алмай жатып отырмайтын, отыратын болды массаждан кейін. Аунамайтын болды, басын дұрыстамайтын, сол массаж алсан солар дұрысталады деп. И массаждан кейін біз осылар дұрысталды. Біз массажын жақсы өзгерістер бар. Бұнда келіп жүргеніме бүгін 6-шы күн. Негізі 2-ші рет алып жатырмын массаж осында. Ерсін біздің кабинетке келген кезде басын дұрыстай алмайтын. Кабинетке келіп бір 5 күн алғаннан кейін мойнын жақсы ұстайтын болды. Сосын аунайтын болды. Ерсін қазіргі күнде уже ерсін еңбектейін деп жүр. 2-ші курсы алып жатқан. Өзімен қатар балаларға жетіп алдық десе де айтуға болады. Бұл кабинетке келген балаларға өзімнің балам сияқты қарайсың ғой. Әр баланың өзінің жаңа жақсы жетістікте жеткені ол менің жетістігім. Аха, уже еңбектеп жүр. Бұрына массаж алғанға дейін еңбектемейтін, еңбектеп жүр. Отырмайтын отырады қазір. Өздігінен отырады. Қанағаттанарлық, иә, жақсы. Көңілімізден шығады, результаттары жақсы, массаждан кейін өзгерісі жақсы болады бізде.